Талдықорған қаласында соттан жалтарған шетелдік азамат ұсталды. 20 жастағы ер адам 2023 жылдың 29 желтоқсанында Ташкент облысының бас ішкі істер басқармасы іздеу жариялаған. Іздеудің басталғаны туралы білген соң ол Өзбекстаннан қашып Қазақстанға келіпті. Шымкент қаласында жасырынып наубайшы болып жұмысқа орналасқан, көп ұзамай 2024 жылы Талдықорғанға көшіп келіп аспаздың көмекшісі болып жұмысқа тұрыпты. Жетісу облысы полиция департаменті мемлекетаралық іздеуде жүрген Өзбекстан республикасының азаматын ұстат. Жедел деректер бойынша іздеуде жүрген адам Талдықорғанда ұсталып қамауға алынды. Ол Өзбекстан республикасының қылмыстық кодексіне сәйкес емдену немесе жымқыру арқылы ұрлық жасады деген айыппен өз елінде іздеуде жүрді. Қазіргі уақытта мүдделі мемлекеттік органдармен бірлесіп, оны Өзбекстанға экстрадациялау туралы мәселе қаралып жатыр. Ағымдағы жылдың 25-ші қыркүйегінде Қазақстан Республикасы ішкі істер министрлігінің экстремизмге қарсы іс-қимыл департаменті мен қылмыстық атқару жүйесі комитетінен 20 жастағы Өзбекстан Республикасының азаматы Талдықорған қаласында жасырынуда деген жедел ақпарат келіп түскен болатын. Аталған факті бойынша жедел іздестіру шаралары нәтижесінде Талдықорған қаласының орталық базарында орналасқан дәмханалардың біреуінде аспазшының көмекшісі болып істейтін 20 жасар Өзбекстан азаматы ұсталған болатын. Қазіргі уақытта аталған азамат қабылдау тарату мекемесіне орналастырып, мүдделі мемлекеттік органдармен бірге оны Өзбекстан Республикасына экстрадициялау туралы мәселе қаралуда.